Павлодарда ресми түрде алғаш болып меншік иелерінің бірлестігі тіркелді. Аталған жаңашылдық бір үй, бір бірлестік, бір есепшот принципіне негізделген. Меншік иелері бірлестігінің пиктерден айырмашылығы қандай? Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері жөніндегі заңнамаға енгізілген түзетулер биылғы қаңтар айынан бастап күшіне енді. Ендігі кезекте пәтер иелері кооперативтері орнына жаңа ұйым құрылады. Меншік иелерінің бірлестігі заңды тұлға ретінде коммерциялық емес болып табылатын ұйым. Ол тұрғындардың өз ішінен құрылады. Бұл Шәкәрім Құдайбердиев көшесі 14 мекенжайындағы көпқабатты үй. Енді пәтер иелері кооперативі құрамына енбейді. Себебі бұл үйде меншік иелері бірлестігі құрылды. Оси экономикалық жағынан тиімді болады, я. Өйткені бұрын КСК-да бірнеше үйдің ақшасы қосылып, дұрыс бөлінген жоқ. Қазір оси бір үйдің ішінде ақшасы сол бір үйдің ішінде қалады. Контроль болады. Жаңа ұйым бір үй, бір бірлестік, бір есепшот принципіне негізделген. Бұл жүйе елімізде тұрғын үй қорын сақтап қалуға көмектеседі. Сондай-ақ тарифтерді көтеру бойынша сұрақтар туындап отыр. Себебі жиналған қаражат бір үйді күтуге жетпейді. Жалпы Павлодарда 1277 үй бар. Пәтер иелері кооперативтері жауапкершілігі шектеулі серіктестердің саны 133. Пайда деген болмайды. Бүкіл түсіп отқан қаражат екі шотқа түседі. Мысалы, бір шот ана мына капитальный ремонт дейміз ғой. Сол ана керек үлкен ремонт жұмыстарын өткізу үшін жиналатын есепшотты. Екінші мына ай сайын жүргізетін жұмыстарына жиналатын ақша. Соның түгін бақылайтын жаңағы айттым ғой, совет дома деген. Соның екі үш адам жиналса халық нету керек, шешім қабылдап, сондай адамдарды нетіп ана совет домға қабылдап, сол кісілер бүкіл жұмысты жүргізеді. Қазіргі кезде Павлодар қаласында Шәкәрім Құдайбердиев 14, Торайғыров 52 үйлері меншік иелерінің бірлестігіне өтті. Жалпы 2021 жылдың 7 қаңтарына дейін барлық көпқабатты үйлер бірлестік немесе серіктестік қатарына өтуі тиіс. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.